Ассалаумағалейкум, құрметті миллионерлер! Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Тонкоин криптовалютасын сатып алатын боламыз. Мен алдыңғы видеоларымда қараған болсаңыздар, мен осыдан бірнеше ай бұрын осы Тонкоин криптовалютасын сатып алған болатынмын. Бүгін бағасы түскен болатын. Бүгін емес, былай, қазір бағасы түсіп жатыр. Соған орай орташа бағасын түсіру үшін мен қазір тағы да Тонкоин криптовалютасын сатып алатын боламын. Соны сіздерге көрсеткім келді. Егер осы видеоға лайк басқыларыңыз келсе, лайк басыңыздар. Онымен қоса, Gate крипто биржасында кімде аккаунт жоқ, достар, мен осы биржа арқылы сатып алатын боламын. Төмендегі описанияға сілтемесін қоямын. Мен осы Gate крипто биржасының ресми серіктесімін. Сол себепті осы Gate крипто биржасында регистрация жасап, менімен бірге Тонкоин сатып алсаңыздар болады. Ал біз бастаймыз. Міне, достар, мынау менің Gate крипто биржамның аккаунты. Менде қазіргі уақытта спот баланста 133 тонкоин жатыр. Мен примерно қазір 93 USD-ға ақша толтырған болатынмын. Осы 93 долларға бүгін біз тонкоин сатып алатын боламыз. Бұл сумманың барлығын алатын боламын. Сол себепті қазір біз көретін боламыз, орташа бағамыз бізде қанша болады. Так, мен жақтан торговать басамын. Торговать басып, бізді қазір сауда алаңына аудару керек. Міне, мына жақтан аударды. Мына жақтан біз қазір поискқа жазамыз. Сол жақ жоғарыда поискқа біз тон коин деп жазу керекпіз. Тон. Так. Тон коин USDT үстінен басамын. Міне, бізде графика ашылды. Бізде қазіргі бағасы 1,37. Міне, баға бізде осылай тұр. Қазір жақындатып көрейік. Міне, баға осы жерде бізде жүр. 1,37 нормальный баға. Қазір мен ровно 1,37 бағамен алатын боламын. 1,37 жаздым. И мына жақтан біз сумма, так, 100% десем, 68 тонкоин алатын екенбіз. 68 тонкоин. Ну, давайте, иә, мен 68 тонкоин ала салайын. Болашақта мен бұны 10 доллар болған кезде бір тонкоин сататын боламын. Соған арнап дайындап жатырмын. Так, мына жақтан лимитный ордер тұр. 1,37 баға. 1,37-ге түседі бүгін. И бізде, так, 100%, 100% болған кезде біз 90 қанша, 93 долларға біз 68,4 тонкоин алатын боламыз. Да, осыны тұра берсін. Купить USDT тонкоин үстінен басамыз. Так, подтвердить ордерді басамыз. Ал енді мен кәдімгі бұл бағаны CoinMarketCap-қа кіріп, мына жақтан бізде, көріп отырсаңыздар, орташа баға менде 1,64 болып тұр. Енді бұны мен қазір добавить транзакцию басамын. И қазір бізде мына жақтан количество, так, количество пока нені ала тұрайық. Мына жақтан біз 1,37 дейміз. 1,37, и количество бізде мына жақтан 68.4121. Міне, осылай ровно жазайын. Одан кейін добавить транзакцию үстінен басамын. Бізде қазір алынды. 277 долларға бізде тонкоин бар қазіргі уақытта. Орташа бағасы бізде 1,55, және бізде қазір 203 тонкоин бар. Ну, в принципе, достар, осылай мен сіздердің алдарыңызда тонкоин сатып алдым. Болашақта тонкоин 10 доллар болады деп мен сенемін. Бұл жеке өз ойым. Сол себепті примерно сол 9-10 долларға келген кезде мен тонкоин сататын боламын. Соған орай қазір дайындалып жатырмын. Мен, достар, сіздердің алдарыңызда тонкоин сатып алдым. Егер сіздер тонкоин сатып алғыларыңыз келсе, осы Gate крипто биржасына регистрация жасап, төменде описанияға сілтемесін қоятын боламын. Мен ресми серіктесі болғандықтан, арнайы сіздерге былай скидкалар бар. Соны қолданып, сіздер осы тонкоин сатып алсаңыздар болады. Сіздермен болған мен, Зия Құрмет. Келесі жүздескенше сау сәлеметте болайық. Барлығымызға чики пау. I lay down and I play dead.